Баршаңызға сәлем. Сіздермен осындай балық етінен жасалатын нәзік, жұмсақ болып шығатын котлет жасау жолымен бөліскім келіп отыр. Ол үшін бізге осындай балық еті, не болмаса балықтың фаршын алсаңыздар болады. Мен осындай бөліктерге бөліп алдым. Қазір ет тартқыштан тартқанға ыңғайлы болу үшін еттің барлығын ет тартқыштан тартып дайындап аламыз. Керекті заттардың құрамы мен мөлшерін видеоның астына жазып қоямын. Балық етін тартып алғаннан кейін картопты, сәбізді бірінен кейін бірін тартып алдым. Тартып болғаннан кейін осындай суын төгіп тастайтын боламыз. Сығып алып тастасаңыздар да болады, оны фаршқа салмаймыз. Тартылған картоп пен сәбізді суынан бөлек сығып алып тастадым. Фарштың үстіне салып қойдым. Енді жуаны тартып жатырмын. Жуаны да суын бөлек сығып алып тастап салатын боламыз. Барлық керекті заттарды ет тартқыштан өткізіп дайындап алдым. Енді үстіне дәміне қарай тұз және қара бұрыш саламын. Міне бұрыш пен тұзымды салып алдым. Енді үстіне бір жұмыртқа салып жақсылап араластырамын. Балық етінен котлетті осы рецептпен жасауға кеңес беремін. Өте нәзік және жұмсақ болып шығады. Менің басқа да жаңа рецепттерімді жіберіп алмас үшін каналыма кіріп тіркелуді ұмытпаңыздар. Маған сіздердің қолдауларыңыз өте қажет. Лайк пен комментарий жазуды да ұмытпауларыңызды сұраймын. Жақсылап араластырып алдым. Енді котлетімізді қуыра берсек болады. Осылай дөңгелектеп, өзіңіздің қалауыңызша форма беріп, ешқандай ұнға аунатпай, қызып тұрған майда қуырып бастаймыз. Котлеттерімізді екі жағынан да осылай қызартып, жақсылап қуырып аламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Қуырылған котлеттерді осылай мантаваркаға немесе пароваркаға 30-35 минут көлемінде булап аламыз. Барлығын салып, бетін жауып қоямын. 35 минуттан кейін жанына гарнир салып, подлив құйып бере берсеңіздер болады. Ас болсын, сіздермен болған Әсел. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.